еще громче, ледовые! Мұз айдыны Теміртау командасын бастап көрсетті Жақлада. Налет приглашается стартовая пятерка команды Теміртау. Вратарь номер первый Никита Селиверхов. Номер 93 Григорий Степанов. Номер 87 Виталий Башко. Номер 10 Тимофей Симонов. Номер 99 Аслан Совет. Номер 38 Денис Мирошниченко. Музыкальная Теміртау команда Шахлада. На лед приглашается команда Теміртау. На лед приглашается стартовая пятерка команды Ахубе. Вратарь номер 50 Максим Дубовин. Номер 81 Александр Мурамбаев. Номер 28 Ярослав Шайкенов. Номер 84 Александр Акунский. Номер 61 Кирилл Эдбург. Номер 34 Денис Абритонов. На лед приглашается команда Ахуя. Назар аударыңыздар, Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны. Внимание, государственный гимн Республики Казахстан. Добрый вечер, уважаемые зрители канала InSport. Добрый вечер, уважаемые любители хоккея. Мы рады вас приветствовать в городе Актубе. Старт для местной команды, да, и команды Теміртау в матче. Ну, давайте смотреть сегодняшнюю встречу впервые, да, в истории рода Большая Кубка Казахстана среди молодежных команд. Проводится на Западе. И вот состав команды Теміртау. Воротах Никита Селиверстов. В центре у нас играет номер 87 Башко Виталий. Номер 93 слева Степанов Григорий. И справа номер 10 Симонов Тимофей. Ну и пару защитников составляет номер 99 Совет Аслан. И номер 38 Мирошниченко Денис. Ну и стартовое звено на ваших экранах. Хозяеву сегодняшней площадки в воротах у нас стартует Дубович Максим, номер 50 в центре, номер 28 Шайкенов Ярослав, номер 81 Бурамбаев Александр, номер 84 Аконский Александр, номер 61 защитник Эрфуд Кирилл и номер 34 Абритонов Денис. Ну и сейчас мы уже начнем следить за сегодняшней встречей. Стартуем. Теміртау выигрывает вбрасывание. Напомню, да, что в прошлом команда называлась Кыран. Базировалась она в городе Караганда. И приняли решение перевести команду в Теміртау. Но для вас сегодняшнюю встречу комментирует Руслан Сайхан и мой коллега Ернур Дюсендаза. Да, атмосфера в Актубе просто сумасшедшая, и мы слышим, да, сейчас
Бан-сектор. Акубинской команды любят хоккей в Актобе, любят молодежку. И я уверен, что очень приятно находиться сейчас. Мы видим, что трибуны практически заполнены. Соскучились по хоккею болельщики. И у нас первое удаление сегодняшней встречи. Полагаю, его получат актюбинцы. Да. За атаку игрока, не владеющего шайбой, отправился Суховский Даниил на 2 минуты. Ну и также, да, я не представил вам сегодняшних арбитров. Зоков Владислав Субботин, Кать, главные арбитры, и Ланшаков Илья, Таиров Дамир, линейные. Вот как раз сейчас мы видим Таирова Дамира на нашем экране. Ну и давайте смотреть первое большинство Тимиртау в этой встрече, что из этого получится. Главный тренер Тимиртау Данияр Ахметов. И хороший бросок сейчас носил. 81. Алтухов Александр и Вович на месте. Ну и главный тренер хоккейного клуба Актобе Марко Леонид. Да, также дебютирует он на тренерском мостике в роли главного тренера. Получает первое предупреждение центральный нападающий Актюбинцев. Это у нас Герасимов Ярослав. И против него действовал сейчас Башко Виталий. Можно сказать, перестарался. Не успели его защитники подстроиться под шайбу. Шайба вышла из зоны. 30 секунд уже сыграли в большинстве тимиртауцы. Ну и слышим, да, какая прекраснейшая атмосфера царит на арене в Актобе. Любит там хоккей. Хорошую скорость сейчас развиваем. 10-й номер Симонов Тимофей. И очень опасно атаковал ворота Дубновича, но регулировать его заставить не смог. Половину большинства мы увидели от тимиртаусов. Снова Симонов. Но здорово, с шайбой двигается. И здесь падает, да. И получит еще одно удаление актюбинцы. Здесь, конечно, нужно уже отдавать шайбу, наверное, Актобе. Для того, чтобы получать возможность 1 на 5. И здесь хороший момент. И здесь, и шайба ворота. Нет. Аркадий Субботин разводит руки в сторону. Давайте разбираться. Сдвинуты у нас ворота. Я полагаю, что поэтому шайба не будет засчитана. Давайте посмотрим. Хорошо здесь Симонов набрасывал. Талкабек Альхам оказался на острие атаки, но за подножку. Хорошо видно. Малым штрафом наказан Ярослав Шайкинов, номер 28. Да. Потому что завладел шайбой игрок Актобе. Денис Афнеотов, номер 34. Леотон, прошу прощения. Ну и получает сейчас возможность тимиртауца разыгрывать 5 на 3. Приводит сейчас в порядок ворота. Были они сбиты под натиском соперника на Актобе. Мы слышим, да, шумных болельщиков актюбинцев, даже находясь на расстоянии, ощущается эта прекрасная атмосфера и хочется там оказаться. Выигрывает, вбрасывает Тимиртау, расставляются, будут сейчас, наверное, бросать. Нужно, конечно, бросать. Хороший момент и попадает, кажется, в своего собственного игрока. Третий номер. Сейчас Бангур. И не попадает в ствол.
Ну и 15 секунд остается играть втроем от тюбинцам. Можно сказать, что уже практически отбились. Но все еще атака проходит. Вертау. Гореев будет вылезать. Хороший момент. Мимо. Вот еще один хит. Четвером от Кубе. Сейчас обороняться. На всех парах бежит сейчас. Туховский Данил. Начали верстов Никита здорово. Пушку уже сыграл, помог подопечным выйти из зоны. И никаких особых проблем не испытали в этом. Больше половины второго большинства отыграли тимиртаутцы. Отметились они уже опасными моментами у ворот соперника, но пока что лишь отмененным за этим ворот все это заканчивалось. Активно идут тюбинцы, конечно, трибуны их гонят вперед. Здесь здорово Бурамбаев прохавал. Тионова, бросок хороший. Очищают, успевают. И удаление. Вот, пожалуйста, очень интересное начало у нас происходит. В первые 4 минуты матча уже 6 удалений успели схлопотать на двоих команды. Давайте смотреть. Это Скоро как раз таки показывают атаки Вертау. Аника. Здорово бросали, там попали. Игрока здесь тоже хорошо проводили атаку. Здорово набрасывало Фитионов на ворота. Акунский Александр отправляется на 2 минуты за задержку соперника Клюшкой. И, конечно, в начале матча, да, получать удаление подряд, это очень тяжело. Хороший наброс сделал сейчас третий номер. Дау. Лебек Альхам. Выцеливал дальний щиток Львовича Максима на отскок на пятак. Здесь же убывание, но не случилось. Видим, да, мы обновленные джерси Даусты. Очень симпатичная форма, как по мне. Желтые яркие шлема. Очень хорошо их видно. И наверняка сложно, да, спутать друг друга партнером и зеленую преимущество дает вам, конечно. Как тебе перестраивается? Не собирают ребята отбрасываться от шайбы и, возможно, даже попытаются сейчас провести какую-то атаку. Нет, здесь, конечно же, пришлось уже отброситься. Грамотное решение. Называется, зачем судьбу, да, испытывать. Лучше от простого сыграть. Немножко просели в начале, получили удаление. Вынуждены они обороняться первую половину этого периода. И снова выходит шайба из зоны. Здорово тюбинцы действуют в обороне. Очень надежно, очень уверенно играют. Здесь Дубович выходил из ворот и, собственно, помог своей команде шайбой завладеть и вывести ее из зоны. Телеверстов подсказывает своим партнерам, что вот-вот уже выйдет пятый игрок Актубе на площадку. И актубинцы в полном составе. Встречу. Больше 6 минут сыграли команды уже в противостоянии. И у нас остановка. Но я напоминаю, что генеральный спонсор трансляции по национальному хоккею – компания 1xbet.
Возвращаемся мы после небольшой коммерческой рекламы. И теперь уже получает возможность большинства артюбинцы. Номер 43. Артур Хусейнов отправляется на 2 минуты за задержку соперника Южной. Давайте посмотрим, что предложит нам хозяйка сегодняшнего льда. В большинстве знаем, да, что очень хороший голевой потенциал имеют подопечные Панкова Леонида. И очень будет интересно посмотреть за их действиями в зоне атаки. Уверенно Поленов Марк проходит среднюю зону, вводит шайбу в зону атаки. Все еще находится он шайба, отдает на защитника. Усыпаев Рустам. Младший брат Усыпаева Руслан. Сергея. На связь. Хороший момент. И здорово бросал Бакуменко Дэку шайб. Ребята, сейчас будем стараться своих болельщиков обрадовать. Но пока такой остроты мы не видим. Хороший был шанс отдать на Курсакбаева, но перекрыли передачу, что называется. Такие передачи за ворот должны проходить на 200% сумели. Здесь было опасно. Привато было бы контратака. Хороший момент, хороший перепас и нет. Очень долго Цеховский Данил шайбу готовил для броска. Возможно, окажись он чуть пониже, и можно было бы увидеть так называемый гол из офиса, да, знаменитый. Хороший момент, и здесь! Черевёрстов Никита вступает, выбрал. Локти уже. Нет. Позволяет. Кубинца отвлечет в этой встрече. Отбрасывается Тимиртаус и будет проброс. Не получится сейчас сменить составы желто-черной команде. Давайте посмотрим, да. Здесь хороший момент. Здорово отдавали на Цеховского, да, как я уже и говорил. Но нет, окажись пониже. Возможно, можно было бы попробовать бросить в касание. И у Семиверского явно были бы проблемы с броском. Здесь хороший момент. Попасть удалось. Верстов на месте. И хороший контрвыпад 2 в 1 может получиться. Здесь какой момент убовить. Вытаскивает свою команду в этом моменте. Здорово перекатился и не позволил команде соперника открыть счет в этой встрече первыми. Все еще на табло 0-0. Да, очень такой, я скажу, электризованный хоккей показывают обе команды. Очень интересно наблюдать. Полез оба выбор шпак. Нет, шайбу сохранить не удалось. Ну и вновь. Сейчас контратака. Тимиртау будет постепенно переплывать в позиционную атаку. Да, дает сейчас шайбу завладеть. Но ненадолго. Очень глубоко спустился Хмельницкий Ян, защитник Тимиртау. Под ногу своим нападающим. Прокидывает шайбу Делик Кирилл. Но пока что без обострений. И переваливает время за экватор этого периода. Видели мы уже много хороших атак. И здесь хороший перехват, хороший момент. И Селиверстов. Никита на месте. Хорошую возможность имел Шайкенов Ярослав. Потому что счет открывать. Ну, говорю, да, прекрасную игру показывают обе команды. Очень просто. Давайте посмотрим. Здесь здорово перехватил Бурамбаев Александр шайбу, отдавал на Шайкенова, но Верстов на месте. Все мы знаем, да, что Никита из Караганды
воротах играет прекрасно. И шайба будет вынесена в среднюю зону, потому как была подтасовка. Передаусы оказались сильнее на точке. И давайте смотреть, что будет дальше. Но при этом он уже владеет шайбой. Входит сейчас на Скуртау Пакуменко. Перспективную атаку могли провести сейчас подопечные Маркова Леонида. И Тимиртау оказывается в зоне атаки. Хороший пас отдали на Нежиченко Дениса. И сразу, да, получают шайбу защитник и сразу ее направляют в сторону ворот. Все правильно. Верными решениями отличаются ребята из Тимиртау. Хороший момент для паса. И не точно. Степанов Григорий здорово открывался на вершину. И это могло получиться очень опасно. Глядишь, если бы еще он был бы праворуч. Могло бы опасно получиться и здесь. Набрасывали на ворота и была подставка. Кович мог прилететь на ворота. Здесь хороший момент. Реверс, да. Пока что вратарей великолепны в сегодняшней встрече. Шайба не прижата и все еще не прижата. Здесь участвует свистка и здесь уже все-таки арбитр дает свисток. И кажется, очередное удаление сейчас у нас. Да. Страсти накаляются. Ох, да. Вот здесь набрасывали здорово. И хорошая возможность была у Тимонова Тимофея, опять же, да, в который раз мы слышим его фамилию на острие атаки. Ну и сейчас будет сбрасывать. Звонит Вертау. Я видел отчетливо, что арбитр поднимал руку вверх. Вызывал удаление. Давайте разбираем. Нет, команды проведут следующий отрезок в формате 5 на 5. Опять, если вышло. А нет, все выпьет, пожалуйста. Отправляется на 2 минуты Ильяс Мурсат. И видим, да, что от местного паса даже камера трясется. За задержку времени игры малым штрафом наказан. И за задержку времени Ильяс, игры 85-й, команда Октябрь. Ильяс Максат отправляется отдыхать на 2 минуты. Получает Тимиртауцы еще одну возможность разыграть лишнего. И здорово сейчас набрасывает на ворота Дуковичу Максима. Но шайба из зоны вышла. Хороший пас под красную линию. Наносит бросок 19 номер коротких Никита. Коротких, прошу прощения. Так стоит ударение. А Тюбинцы с шайбой будут вносить ее. Да, конечно. Без лишних движений, без лишних каких-либо. Отправляют шайбу в зону Тимиртау и получает возможность смениться. Хорошую скорость сейчас набирает Тимиртау. Номер не дел на его спине. И здесь сейчас хорошая возможность выхода 2 в 1. Что получится? Будет бросать сам. Хороший момент Селиверста. Еще момент. Очень острый контрвыпад сейчас показали подопечные Панкова. Валенов Марк здорово бросал. Собственно, в принципе, все правильно сделал. Здесь хорошо вырезал Башко из-за угла. Но, опять же, да, не должен давать так легко вырезать из-за угла. И так, защитники команды. Недопустимо.
Хороший перехват. И нет, не получается убежать на рандеву у Поленова Марка. Честно, друзья, признаюсь, да, команды сыграли 13,5 минут. Команд очень все быстро, четко происходит, очень острые атаки. Повторюсь, одно удовольствие наблюдать. Но тем временем продолжается игра. Здорово проходит зону Герасимов Ярослав. Падение попытался сейчас отдать передачу Смертавец, и шайба покидает пределы площадки. Напоминаем, что генеральный спонсор трансляции Кубка Казахстана по хоккею — компания 1xbet. Показывают нам трибуны болельщиками Актобе. Много людей сегодня пришло поддержать своих любимцев. И крупным планом дружина из Темиртау. Чуть меньше 6 минут остается играть в стартовой 20-минутке. И счет все еще не открыт. Хотя обе команды отметились прекраснейшими возможностями это исправить. Сейчас он будет показывать прекрасный хоккей. Слышим поддержку болельщиков на трубе. Одно удовольствие играть такой атмосфере, да, наверное, очень часто говорить я об этом. Здесь первый на шайбе Бендау. Алексей Буяльский. Младший брат, соответственно, хоккеиста Андрея Буяльского, который выступает за Океан. Ну и, соответственно, Виктора Васильевича Буяльского, специалиста, который работает во взрослой команде ЦРРК. Памяти Виктор Васильевич в прошлом году работал с молодежкой Бригадинской и сейчас, что называется, пошел на повышение. Здорово, да, что система работает, получает специалистную возможность для роста и однозначно, да, переход из молодежной команды в основную, это можно расценивать только как повышение. И здесь сейчас возможность есть у активистов зацепиться за зону, да, это и сейчас они и, так скажем, проворачивают. Пока что без напаста. Здесь хорошо, можно будет попробовать вылезти. Бросок! Перелёстов на месте. Урамбаев Александр здорово вылезал из-за угла и бросал достаточно сложно. Но опять же, да? Здесь вратаря, мы эту точку не забираем с тренером. Здесь можно здорово словить на перемещении, на противоходе бросить ему как и в ближний угол и попасть. Ну и оттуда очень сложно, да, вытаскивать шайбу в дальний угол. Самая неудобная позиция для подсказки всех вратарей. И на ваших экранах тренер Ахметов, в прошлом известный хоккеист, а помогает ему не менее известный хоккеист в прошлом, Смольнинов Виталий. Попробует сейчас команда Темиртау убежать 3-2, но постепенно перерастает это все в позиционную атаку. Мне очень нравится, что не получив лучше сделать провести хорошую контратаку, Смертаусы очень грамотно перестраиваются и создают, и переделывают ее в позиционную. Да, то есть это команда умеет делать. Что-то взрослое решение показывают ребята на поле.
конечно же, это заслуга в первую очередь тренерского штаба. Хороший момент, сейчас будут бросать. И Селиверстов Никита на загляденье, что называется, вылавливает эту шайбу в ловушку в Багате. Давайте посмотрим еще раз. Ах, Никита. Прекраснейший сейв показывает. Вертаунский голкипер. И сбрасывание будет Фоне Тимиртау. Прекрасное музыкальное сопровождение на арене Актубе. Мы побежали в атаку снова. Тимиртауцы. Здесь никакого нарушения правил не будет. Дает арбитру играть в этом моменте. И забрасывают шайбу в ворота. Дубович здорово ее останавливает своему защитнику. Подбор. Здесь немножечко замешкались, да? Но, в принципе, шайба осталась у Акибинца. Немножко команды подуспокаиваются. Невозможно, да, проводить в одном и том же темпе весь период. Здесь хорошая возможность для контр-выпада. Хорошо входит в зону Геликов Кирилл. Сохраняет шайбу. Подавать на Бегая. Бегая бросок и гол! Шайба оказывается в сетке. Давайте разбираться, была ли там подставка или же Легай является автором заброшенной шайбы. Показывают, по крайней мере, и нам Никиту крупным планом. Давайте разбираться. Здесь Рублев здорово поднял на Легая. Легай набрасывает и... Никита Рублев восстановил. Артели команда на шайбу Салган. Следующий номер вовлечен Никита Легай. Нет, все-таки на Легая записывают шайбу. Возможно, там коротких Никита мог ее подставить. Но нет. Прямым броском забрасывает Никита Легая. Таким образом открывает счет. Ну, будем откровенны, да, что не самый опасный момент. И прямой бросок достаточно на синей линии. В ближний угол пропускает Дубович. Но бывает всякое. Я просто веду к тому, что более сложный момент вытащил Максим сегодня. И достаточно простом пропускает первую шайбу. Ну и 1-0, дорогие друзья. Игра получает свое развитие. Наиграли обе команды на гол. И по делу, все заслужено. Сейчас команда Актубе полетит отыгрывать. Здесь у нас борьба. Но продолжает. Хочу арбитр. Слышим, да, как Аркадий Субботин хочет, ребят, двигать шайбу. Не прижимать ее к борту. Умышленно здесь сходит шайба с крюка защитника. Хороший момент. И Селиверста сегодня просто на высоте. Никита, и у нас снова одно удаление. Посмотрим. Вот здесь. А, Буяльский, так я понимаю. Да, Буяльский. Удалось ему отдать четкой передачи. И весь его поджидал игрок в кубе. Забрал шайбу, попытался вылезти. Но опять же, да, полезли на ворота, пошли удаление у соперника. И давайте послушаем. Кого не пробежит. Алексей Буяльский отправляется на 2 минуты за подножку. И до конца периода Тимиртауцы сыграют в меньшинстве. Конечно же, если не меньшинство. Ну и шайба уже в зоне у Селиверстова. Просит шайбу. Но нет, не удается зацепиться за зону. Здесь очень грамотно действует Симонов Тимофей. Угу. Получает за нарушение численного состава актюбинца. Это говорит, наверное, да, может быть, немножко потеряли концентрацию, немножко потеряли нить игры, пропустили первыми. И отправляется
инструмент, и Даниил на 3 минуты отбывать командный штраф. За нарушение численного состава малым штрафом наказана команда «Автобе». Штраф отбывает Даниил Бакуменко, номер 45. Но в такой ситуации в большинстве ловить такой штраф, конечно, недопустим. И в формате 4-4 теперь команда сыграет до конца первого периода. Вертау с шайбой. Хорошую атаку будут провести. Хороший момент для броска. И Дубович на месте. В борьбе сейчас у нас. Двое против одного действуют вертаусцы. Ну и последние минуты первого периода начала свой отсчет. Хибинцев с шайбой. Хороший вход в зону. Хороший момент для броска. Будут бросать. И Селиверста не смог с первого раза, да, шайбу ловушку сохранить. Но с второго раза, что называется, получил. Держать ее по льду. И страсти кипят. Теперь на арене в Актобе. Хорошее оставление Тюльпанов Денис сделал на Бурумбаева Александра. Тот, в свою очередь, здорово бросал. Видишь, может быть, если быть чуть-чуть с большей хитринкой, может быть, чуть-чуть с большей паузой, можно было туда отправить поколение Селиверстова и попробовать бросить сильно вверх, но где-то не подкачал. Очень часто я называю фамилию этого голкипера в сегодняшнем эфире. Давайте поговорим про него немножко. 19 лет этому вратарю. Насколько мне известно, является он воспитанником Караганинской школы хоккея. И сейчас выступает за Тимиртау. Заберем немного больше информации в перерыве. И с вами ее поделимся, дорогие зрители. Ну и хороший момент был сейчас. Мы видим, да, что команды играют до самого последнего свистка. Да, то есть всего секунда оставалась. Я уже хотел говорить, что подходит к концу первый период, но умудрились еще нанести бросок Таунсен. И заканчивается первый период. Впереди команда в желтой форме. Очень приличный период команды выдали. Повторюсь, да, удовольствие наблюдать за их игрой. Ну и мы отправляемся на небольшой перерыв. Представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport.
Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport. Сіздердің назарларыңызға жастар Қазақстан кубогын Торпедо мен Горняк арасындағы ойынның үздік сәттерін көре аласыздар, жанкерлер. Бізде қызықты ойын болды. Екі командалар тең бастаған болатын, және де Горняк командасы осылайша Артем Бубтың орындауында есепті ашқан болған. Міне өз қолына бүкіл ойынды алып есепті ашқан болған. 1-0 Горняк алды. Арғарай енді Виктор Николаевичтің шәкірттері алысқа қалдырмай. Осылайша міне есепті теңестіріп отыр. Голдың авторы бізде Диас Рысбеков. Ойын таяғының кері жағымен есепті теңестірген. Жалпы бірінші кезең ең тірескен, ең тең кезең деп айтуға болады. Бірде бір есебімен ола аяқталған болған. Екі рет тәртіп бұзған болған, бізде екі кезеңнің басында Есимов тәртіп бұзды, содан кейін Волобуев. Міне, осы моментте Волобуев 2 минутымен айыпталған. Менде бұл жерде Малхисян қазірме қарынта шабуылмен, содан кейін көпшілік болды. Және де Ян Тютенков бүкіл ойынды өз қолына алып, осылай өз командасын алға шығарып отыр. 2-1. Екінші кезеңнің дәл басында. Және раздевалкада кезеңде демалғанда Виктор Николаевич өз шәкірттерімен дұрыстап сөйлесіп алған білем. Және де басқа Торпедо көрдік, мүлдем басқа алға ұмтылды. Және де голдарды көретін боласыздар. Бұл жерде Амельковец есепті еселеген, 3-1 Торпедо алды. Оларда бірақ қойған жоқ. Қазір Глухихтың голын көре аласыздар. Мекас соққыдан кейін қақпаның алдында бірінші болған бізде 17-ші нөмірлі Глухих. Міне қазір осы момент, иә, рикошеттен кейін 4-ші шайбана бірінші бестіктің шабуылшысы Артур Глухих салып отыр. 4-1. Иә, Горнякта қолын түсірген жоқ. Міне осындай өткір шабуылдар. Бұл жерде Пархоменко 2-ші соққымен қақпаға тиген жоқ. Артем Пылиновтың қақпасына. Және де Ян Тютенков дубль бүгінгі ойында. 5-1. Содан кейін бізде Артем Буб осылай Пылиновпен рандевуға шыққан болатын. Содан кейін Торпедо қақпашын ауыстырды.
бұл моментте бізде Лев Крицин жылдам аяғын қосып, жақсы жылдамдықпен соққы жасаған, және де Олег Малхасян бізде есепті қысқартқан. Ол бізде 6-2 болды. 5-2, кешіріңіздер. Содан кейін екінші кезең аяқ жағына қарай Блинок. Міне. Блинов. Бізде. Тағы да есепті еселеді. Әдемі гол, дәл бұрышқа. В паутинку деп жанкерлер айтатын болады. Міне, дәл мергендігін көрсетіп осылай гол соққан болатын. Иә, қызықты матчтардың моменттерін осындай да көрген болатынбыз. Бұл жерде түсінбей қалды бір-бірін хоккейшілер. 25-ші нөмірлі бізде Лапухов пен 27-ші нөмірлі Тимур Исимов махаббат сезімдерін білдірген болған. Және де көпшілікте ойнады Горняк. Бұл жерде көтере алмады аяқ үстінен бізде Горняк ойыншысы. Әнде Рысбеков бұл жерде шабуылдатқан. Иә, тағы да бір соқтығыз. Әнде содан кейін кетті бізде 95-ші нөмірлі бізде Кажуховский мен Торпедо ойыншысы 71-ші нөмірлі бір-бірінен Ромашкин. Иә, 4-4-3 форматында ойнаған болған. Содан кейін, иә, міне Рысбек. Жоқ, бұл бізде Базановтың индивидуалды голы. Бұл жерде аймаққа кіріп, алыстағы тоғыздыққа шайбын соққан болған. 8-2. Торпедо өз қоржынына шұпай қосты.
Рахмет, жанкүйерлер. Екінші ойынның кезеңіне келдік. Бірінші ойын кезеңіндегі статистика назарларыңызда. Я, соққылар 10-да 11, шайбаға талас кезінде 25-те 13, 63-та немесе 70-те 0-0, ал тәртіп бұзу 10-да 4. Жалпыған екімізді шебер ойынды бастады, және кереметті жалғастыруда. Айтатын болсақ, лигайдың соққан олмай департаменті алды да, екінші ойын бөлігінде. Барынша Ақтөбе болады. Иә, біз айта кету керек, Ақтөбенің өз алаңында ойын жалпы алғанда қай спорт түрі болмасын Ақтөбе қаласында және осыдан неше күн бұрын өткен Қазақстан Профессионалдық Лигасының астанасында біз Ақтөбе командасының орнында жартылай финалға жол берді. Көптеген көрермендер Ақтөбе финалда ойнады. Біз де дәл солай ойладық. Ақтөбе командасының 5 жылда Ақтөбе финалға жол берді. Аталған клубта финал. Бірге көрдіңіздер спорткерлерін асап. Ал Ақтөбедегі әдемі де батты аруларымыз өтерген көрінбейде осындай атмосферада біз кезекте екінші бастыға отырмыз. Жалпы айта кету керек, бұл С-тобының ойындары С-тобының жастықтар Ақтөбе, Теміртау, барша С-тобының бар барлық командалар Қазақстан келеді. Құқықтық ойындарда ритм алмайтын командалардың ойыншасы өнер көрсетпейді жайттар бар. Әлі де болсын, расымен Ақтөбе командасының жанкүйерлері алаңға келуде. Қатарларымызда Марк Баленов, Айтқұстың де жалпы біздің осы бүгінгі маусымдағы ең үздік хоккейшілердің бірі Жансын Шайкенов, Денис Афлитонов, Рустам Құрсақбаев. Жігіттер Ақтөбенің негізгі күштері, иә. Ал Ақтөбенің былтырғы маусымдағы жас ойыншысы қақпашы Илья Костюков Ақтөбенің негізгі құрамына ауысқан болды. Кубокты ойында Илья Костюков ойынын өткізді. Біз көрдік. Бұл жігіт шебер ойын ойнады. Жалпы енді Ястребы ойыншылары келетін болсақ, яғни Теміртау жігіттерін Ястребы айта аламыз. Аталған команда Атомында ойнайды. Барыс, Астана, Ястребы, Мұнайшы. Бұл ойында Астана қаласы өтіп жатыр. Ал бұл тобында Торпедо, Арлан, Құлагер, Корняк жігіттері Көкшетауда өзара бақ сынамақ. Плей-оффпен жартылай финалмен Ақтөбе қаласында өтеді. Ендеше құрметті көрермен, ойынымыздың екінші бөлімін бастаймыз. Қазіргі сәтте Теміртау ойыншылары қақпа маңына қарай келген шайба алмасу. Жанкүйерлердің қолдауы ерекше. Міне, әрбір командаға осындай қолдау керек, осындай күш керек. Шайба алмасу жақсы күтіп қарастырылуда, өз аймағынан алыстатуда. Шабуыл шебіне Теміртау командасы жігіттері шығып келеді. Қайтадан пас. Ақтөбе командасы толық құрамда ойнайды. Команда Ақтөбе играет в полном составе. Қазір қарымта шабуылға шығуға тырысып бағады Теміртау. Алыстан соққы. Қазір шайба үшін талас. Ақтөбе қақпа маңына қарай көшті. Және жоқ. Ақтөбе қорғаушылар кетеді қатуда. Ал бұл бірінші нөмірі қақпашы Василий Йорстов. Мынау Ақтөбе қолдауы таныс, иә, футболдағыдай қолдап жатыр.
күреш шайбаны ойынға қосады Ақтөбе. Ақпардың артынан айналып пас береді. Шайба алмасу тағы да ойыншы кедергі танытты. Өз аймағын алыстатып тастау керек. Шабуыл шебіне шығуға сығады. 19-шы нөмірдегі ойыншы бар жылдамдық көрсеткісі келген. Сол қапталға пас. Ақпарман торуыл қалу керек. Десе де қорғаушылар өте сауатты ойнап жатыр. Шайба үшін талас. Қайтадан кері қарай қайтарады. Теміртау мен Ақтөбе арасындағы ойында жалпы құрметті жанкүйер. Шынымен де бірінші ойын кезеңінде ақтөбеліктер басымдық танытты деп ойладық негізі. Бірақ олай болмады. Керісінше теміртаулықтар ойындар жақсы көрініс тапты және тағы да бір соққы. Иә, Теміртау атауы жалпы биыл жастар хоккей лигасында алғаш рет, өйткені команданың бұрынғы дейін атауы Қыран болған, Қыраннан Теміртауға ауысты. Әрине жақсы. Теміртау қаласының намысын қорғайтын хоккейшілер үшін өз атауымен қазір барын салады. Қақпашы Никита Селиверстов жақсы қорғады. Шайба мен Теміртау солға қарай пас. Ақтөбе қыспақ қалып жатыр. Жанкүйерлердің қолдауы тамаша. Есепті теңестіруді қалайды қалайды және төреш 143 алды. Уважаемые болельщики, убедительная просьба не свистеть, вы сбиваете с толку и судейскую бригаду и команды. Спасибо. Және құрметті жанкүйерлер, айта кететін ақпарат, көрсетіміздің демеушісі Adinxbet букмекер кеңсесі, Adinxbet спорттық эмоцияларының демеушісі. Бүгінгі ойындар өте тартысты басталды. Мәселен, Барс командасы Мұнайшыны 9-1 есебімен жеңді, Торпедо Горнякты 8-2 ұтты. Жас Барс, яғни жас Барс жас деп айтайықшы, жас батырға 7-4 жеңілді. Лагер болса қазір Арманға 1-2 жол беруде, Ястреби болса Астанаға 0-3 жеңіліп жатыр. Ал біздегі есеп 0-1. Теміртаулықтар қазір жақсы қорғанысты көрсетуде, шебер ойнауда десек болады. Шайба солға қарай, Ақтөбе жаңа шабуылға шығу керек. Оң қапталға сырған пас қайтадан қорғанысқа. Шайба алмасу Ақтөбе қақпа маңына жақындады. 4-ші нөмірдегі ойыншысы Александр Кунский пас берді. 28-ші нөмірде Ерасыл Шайкенов. Ерасыл пас, бірақ ешкім жанаса алмады. Енді қарымта шабуылға қазір Теміртау ойыншысы шығып келеді. 22-ші нөмірде Кирилл Деликов. Кирилл пас және алмады. Қорғаушы бірден жұлып алды. Қайтадан кері қарай пас. Өз аймағынан алыстатуды қалайды. Шайба мен Теміртау қорғанысты өте сауатты ойнап жатыр. Үлейік. Ақтөбе командасы емін-еркін ойнап жатыр, иә? Бірақ та енді Теміртаудың қорғанысы сыр бермей жатыр. Барынша есепті теңескенін қалайды ойыншылар. Толғақталға қарай пас. Қорғаушылар оңға қарай. 73-ші нөмірде Рустам Курсакбаев алдыңғы шепке қарай шығаруы тиіс. Күтіп берер емес Теміртау жігіттері. Шайба мен Ақтөбе. Жаңа шабуға шығуды көздейді. Тағында бірақ мүмкіндік болмады. Қорғаушылар сол қапталға қарай пас. Теміртау алдыңғы шепке қарай жылдан өтуге тырысқан еді. Бірақ мүмкіндік болмады. Енді Ақтөбе командасы шабуылда. Пас беру керек. Торуылға алып жатыр. Кері қарай пас. Сол қаптал. Соққа және қорғаушыға тиіп кейін қайтты. Бесете батыстық ұжымның шабуылы қақпа маңында қазір. Тағы да
теміртау жігіттері тамаша, тамаша, дәл осылай ойнау керек, я? Жақсы бұрғанысты көрсетуде. Қауіп сәт. Күріш шайбаны ойынға қосады. Қақпаның артында. Бір барын салып жатыр. Қорғаныстан. Шайба алмасу. Көрейік. Орталық арқылы. Шайба мен Ақтөбе. Соңғы тағыда қақпашы кері қайтарды. Қазір қорғаныстан. Жылдам өз аймағының алыстату керек. Теміртау. 19 нөмірлі ойыншы. Жылдам. Өзімдік түптерінің сәтті пайдалануыда. 61-ші нөмірдегі ойыншы алыстан соққы бағытты айды тағыда. Әзірге сәттіз болуыда. Шайба мен Ақтөбе. Бір шама уақыт бол тор ол қалып жүргенде, я? Бірақ гол жоқ. Теміртаудың қорған сымықты. 81-ші нөмірде Александр Буранбаев. Шайба үшін талас. Оңға қарай. Тамаша мүмкіндікті бастап көруге тырысады. Орталық арқылы бар. Өткен енді. Теміртау командасының қарымда шабуылын көреміз. Оң қаптал. Тағы да бір айналып өткен еді. Төреші үскірігі шалынды. Я. Бұл жерде тәртіп бұзылғанға ұқсайды. Дәл солай бізге шағын жарнама. Көрсетімнің демеушісі Айдин Эксперт букмекерлік кеңсесі Айдин Эксперт спорттық эмоциялардың демеушісі. Төреші шайбаны ойынға қосады. Теміртаулықтар жақсы ойын көрсетіп жатыр қазір. Керемет ойнауда. Жалпы жанкүйерлердің қазір енді қолдауы керемет. Әрине осындай лекте, осындай динамикада Ақтөбе есепті теңестірсе жақсы. Онда ойын ары қарай қыза түспек, бірақ қолдан келмей жатыр. Данияр Ахметовтің ойыншылары өте керемет ойнауда. Мінекей қанды өткізбей қойды Ақтөбе. 73-ші нөмірдегі ойыншы Рустам Курсакбаев сол қапталға басын асырады. Жаңа шабуылға шығып көрмек. Шайба үшін талас. Оңға қарай пас. 45-ші Данил Бакуменко. Нөмірде Данил Тихоцкий. Шайба үшін талас. Бұл тартып алуға жақын. Тамаша. Әлде төбелік жігіттер. Қақпаның артына қарай. Алыстан соққы. Ой-ой-ой. Ағыда қорғаушылар кедергі танытты. Дәл осындай нотада жігіттер қазір барын салу керек. Қорғаушылар. Мен төреші қысқырғы. Естілді. 73-ші нөмірлі Ақтөбе ойыншысы. Курсакбаев. Курсакбаев.
Сәлемді қалған 11 мек уақытта Ақтөбе жүйелі түрде өргейтін өзгеріс енгізу керек, әйтпесе мына ойынмен ұзаққа бармай қалуы мүмкін. Расымен енді кубоктың алғашқы кездесуі, жеңіс алу керек, және Ильяс Мақсат екі минутқа күшайыппен жазаланады. Таяқшада жоғарыста ойнаған үшін күшайыппен номер 85-ші Мақсат Ильяс жазаланды Ақтөбе командасы. За игру высокоподнятой клюшкой малым штрафом наказан Максат Ильяс, номер 85-й, команда «Ахтубя». Шайбамен «Ахтубе». Теміртаулықтар артышлықта ойнауды. «Ахтубе» кемшілікте қазір гол соғуға жақын еді. Өлеші сарватақта. Шалым тамаша. Сенжетінші нөмірлі ястребі ойыншысы Виталий Башко, я? Бар қалып қолда. Төреші шайбаны қосуға дайын. Көреміз. Шайба шұқталас. Сол қапталдан теміртаулықтар. Ян қарай пасын асырды. Орталыққа, артышылыққа теміртау! Өте қауіпті болды. Енді қарыпта шабуыл Ақтөбе өртті шығып келеді. Бұл жерде Данил Тиховский бронжын алдап өтті. Екі ойыншының арасына кірді және пас. Ақтөбе өзір кемшілікте қалса да қазір шабуылдарды тоқтатпауда. Орталық арқылы тағы да бір пас ұсынады. Төртінші нөмірдегі Андрей Шпак. Шайбаш Талас, Андрей. Бұл жерде қорғаушы 23-ші нөмірде Никита Лигай. Жақсы орғануда. 92-ші нөмірлі Михаил Степанов. Шайба алмасу, оңға қарай. Ақпаманын сәт сайын торуылға алып келе жатыр. Көрейік. Шайба мен теміртау. Соққы! Және тағы да кедергі келтірді. Ақтөбе қорғаушылары. Артышылықты Данияр Ермекович ойыншылары қазір пайдалана алмай жатыр. Өдеші ұсқырғыда естілді. Енді бұл кездесуіміз жалпы алғанда бел ортасына келіп жетті. Есеп 0-1 теміртаулықтар қазір басын көрсетіп келеді. Ақпашы 21-ші нөмірде. Көрімдеміз Максим Дубович. Ал назарларыңызда Леонид Панков. Әне, Ремет Мүнербек көрмеде. Сондар Ләлі Хамдар. Төбе жанкерлер. Өмірін көтермеде деп айтып болады. Өреші шайбаны ойынға ұсынады. Қорғанстан жылдам ойнауы дейіз, оңға қалға. Шайбаш талас жалғасуда. Амаша оңға қалдан енді жаңа Демитров Сеймонов. Сеймонов пас беру керек. Бір өзімінеке оңға қалдан айналып өтті. Ақпаманын ағарай. Атта әріптеске. Ақтөбе бірақ қорғаныста. Сауатты ойнап жатыр. Батыстық команда толық құрамда ойнайды. Ерасыл Шайкенов, Ерасыл алыстан соққы бағытындайды. Ақпаша, ағы бал. Итасили Верстов. Ал бұл жерде ойыншылар арасында теке тірес орнауда. Иә, дәл солай. Ойыншылар арасында бірнеше. Бағана енді ойында біз көріп қалдық. Петропавлда қаласының ойын. Жалпы Торпедо мен Гарник арасында кездесуге керемет қақтығыстар орын алды. Шынында да ойынның алғашқы күнде бастауын алған. Жайттар орын алды. Қазір енді қорғаныста.
ақтөбе ойыншылар жиналады. Солға қалға пас. Лик. Шабуылда енді Данил Куховский пас. Және гол! Есеп тегесті. Жанкүйерлер қуанышында шек жоқ. Арымда шабуылды сәтті ұйымдастырған Леонид Пан гол ойыншылары гол соқты. 45-ші нөмірдегі команданың шабуылшысы Данил Бакуменко. Тамаша. Қазір бейне қайталауды қарап көрек, бұл Данил Тиховскийдің басы болу керек. Қазір көрек сол қапталды. Дәл солай. Данил Тиховский өзінің әріптесіне аттасына пас берді. Ал шегерей қадаған соққыны қақпашы Никита Телеверсов қайтара алмады. Браво! Өте әдемі ұйымдастырды қорғаушы келе жатқан Данил. Біреу қойды. Не, астық берді әріптесі. Керемет кемер ойын орнап келді. Есеп тегесті. Міне нағыз ақтөбелік команда. Нағыз жігерді бәтсіп болады. Енді ойын одан сайын. Сақшымен. Шабуылы тағы ақтөбелік. 6-ші нөмірде Ярослав Ерасимов болған. Алып өттім неге. Маңына соққа. Шайба үшін талас. Теміртау ойыншылары баққалып жатыр. Соңына дейін ойнап жатыр. Тұру іскерген, бірақ мүмкіндік болмады. Оңғап талғар. Тамаша енді жылдамдықпен Теміртауға шыққысы келген. Бірақ бұл жерде Максим Дубович дер кезінде шықты орнынан. Қақпашында жақсы ойнап жатыр көрдіңіз бе? Жақсы қақпашы жақсы команда деген сөз бар. Төреші ысқырығы шалынды. Шағын жарнама. Шасымен соққан үшін кіші айты номері 73-ші Илья Гарий жасаланды Теміртау командасы. Теміртау командасы 2 минутты шайыппен ойнайды. Ойыншы тәртіп бұзғаны үшін жазаланды. Десе де қарымта шабуылды. Олар кемшілікте шабуылда көшіп келеді. Қане, қандай сәт! О-хо-хо! Тимофей Сеймнар! Бір өзі қорғаушыларды шақырып өтті ғой. Ақтөбе артықшылық құрамда ойнайды енді қазір. Артықшылықта қалай. Шабуылдарға шығып кете алар екен. Оң қанат арқылы. Жақсы қақпа маңын торуылға алып жатыр қорғаушылар. Кедергі танытты тағы. Бұл жерде тәртіп бұзылған сияқты ма қалай. Төреші ысқырығы шалында. Назарларыңызда 61-ші нөмірдегі Кирилл Эрфрут. Дәл солай Ерасыл Шайкенов тәртіп бұзғандығы үшін 2 минутқа шайыппен жазаланады. Міндетті түрде жазаланады. Ал енді өзінің қалған бөлігін тартысы өткізу үшін Теміртауда бұл соғып көзге түскілер келеді. Аяқтан шалған үшін. Жазаланды Ақтөбе ойыншысы. Үш шайбаны қосады. Владислав Сизевский солға қалып. Шабуға шоу керек орталық арқылы. Ой, тамаша. Ақтөбе шабуылда соққы. Ақтөбе. Браво. Бағдар ұмытыдық. Ай-ай-ай. Дик кетті. Бұл жолы Марк Балянов бағыттаған. Ақтөбе күш алды, да? Ақтөбе күш көрсетіп жатыр. Бұлымен ойын көрсетіп жатыр. Қарымта шабуылмай. Кейбір бау ойыншылар шығып келеді. Маңыз
Харин өз аймағын асынады. Төй болды да қазір. Айтыланың ешіп. Демір қолды олып құрамда. Арташа бұл. Есінше. Бүгілдіктер. Дәл солай. Төйде 140 шауында. Ал назарларыңызда бас қаптер Леонид Панков. Евгений Евсеевті көріп отырмыз. Максим Язмовты қатарда. Қандай шешім болмақ бұл сүрде? Әл солай, 2 минутта күші айыппен жазылғанады. Бұл сүрде таңғы құрамды ұтқан үшін Кирилл Делик. Артышылықта Ақтөбе командасы. Штраф отбывает Кирилл Деликов, номер 22. Ақтөбе. Оң қапталға. Ақтамаң бұрылға алып жатыр. Бұрық. Жақсы орғануда, я, көріп отырсыздар. Ойынның екінші бөлігінің аяқталуына 5 минут уақыт қалған екен. Оған 5 минут уақытта. Қандай өзгерістеріңіз бар? Ақтөбе командасы толық құрамда ойнайды. Теміртау сапында тағы бір ойыншы. За нарушение численного состава. Малым штрафом наказана команда Теміртау. Штраф отбывает Никита Коротких, номер 19. Никита Короткий. Улайп тут уже. Түріш шайбан ойынғылса, да? Үшінші орыстан құрсақ бай. Құстам. Қамарай бас. Құстам. Соқы бақтыған жоқ бас берді, бірақ оның әртесіне соқы бақтыға отырысқан. Құйдамдай бол. Бұл дейін үшінші нөмірді ойынша. Қай болған. Қолға қал. Бері барын қайтарады. Шайбан Ақтөбе. Қаманға жақындағы сиереді. Құзы балды. Құрды біздің демеуші сәден үкіспек бүкмен керіп. Сезе кетті. Қайтып қой. Қоққа. Ақбашы қайтар. Қамашы. Василий Йорс өте әдемі ойнап жатыр. Анкері қол қаптал. Шабуға келіп шыққан жігіттер тағы да бір соққа. Ой-ой-ой, қақпашы. Абыны жақсы ойнап жіберді. Қақпашы.
осындай бәмен Ақтөбе. Бірінші нөмірлі ойыншы Александр Куранбаев бас асырады. Қақпаманын торуыл қалып жатыр. Ерасыл Шайкенов, Ерасыл Оңғаптал. Таптар десін. 81-ші нөмірде Куранбаев қайтадан қақпаның артында. Александр Акунский арқылы. Қорғаушылар жылдам шығарды. Енді қарымтар шабуылға көшіп келеді. Тимофей қақпашы қайтарды. Максим Дубович. Әкті өнер көрсетті. Енді қарымтар шабуылда. Алаңгерлер қайтадан шабуылға шығып жатыр. Қолға қалған бас. Теміртаулықтар тұрып қалғандай қазір. Дәл осындай мүмкіндікті ақтөбеліктер артықшылықты қазір пайдалануға тырысуда. Қанатта ашық тұр, алыстан соққы, тағы да сәтсіз болды. Қақпаның артынан ойыншылар тағы да келіп үлгерді. Шайба мен жігіттер барын салу керек, жанын салу керек бұндай ойындарда. Шайба үшін талас. Қорғаушылар алып өтті, енді қарымта шабуылды көрейік. Теміртау. Енді расымен профессия. Бүгінгі Теміртаудың ең бір негізгі ойыншылардың бірі, иә. Шебер ойын. Қарымта шабуыл ақтөбе тарда шығып біледі. Қолға қалатын деп айтқан Ерасыл. Жалғыздың үні шығып бас дегенді білесің, неге бас бермейсің? Бұл ойында гол соққан Никита Легай және Данил Бакумик. Мен тағы да Мәкбоев, мен жанкер. Мен салып отырамыз қалпа. Ал мәке төреші сұрағын тағы да шалыққан. Екі жарым минут уақыт қалды. Қарсыласты Токов Ханушен кіші айты номері 61-ші Кирилл Эрпл жазаланды Ақтөбе командасы. За задержку соперника малым штрафом наказан Кирилл Эрпл номер 61-й команда Ақтөбе. Құрметті көрермен, Ақтөбе командасы сапында Кирилл Эрфурт кіші айыппен жазаланды. Енді Теміртау артықшылық құрамында ойнайды. Қаптал. Қорғаныстан Теміртау сол қаптал арқылы жаңа шабуылға шығуды қалайды. 63-ші нөмірде Жантөре Жұманжан өз аймағынан алысын тастайды. Көреміз қолға қарай. Қолға арқылы өткізі келген. Болмады енді қарымта шабуылға Теміртаулықтарға қарсы Ақтөбе. Бірақ өткізген жоқ, өткізген жоқ. Бұл жер таза тартып алды. Жарайсың дейміз қазір. Біздегі енді ойынның екінші кезеңіндегі соңғы 2 минут уақыт. Алыстан соққы. Қақпашы шайбаны өз қолында тақтайды. Бұл Максим Дубович шебер ойнап жатты, иә. Құрметті көрермен қауым, құрметті жанкүйерлер. Демеушісі, Айтингспек букмекер кеңсесі. Айтингспек букмекер кеңсесі спорттық маталардың демеушісі. Жаңа шабуылға барып жатырысуға, жаңа шабуылды бастауға осы командада қазір барын салып жатыр. Байқастаңыздар. Жанкүйерлердің қолдауы тамаша, иә. Мені дәл осындай қолдау көрсетіп, дәл осындай рухпен жігіттер шебер ойнады. Шайба мен Теміртау. Артықшылықты пайдалану керек, тағы бір минуттары бар. Қолға қарай бас. Қолар емес әлі де. Шайба алмасу. Ойыншы көтеріп тастап қазір. Жұлқына Тихоцкий. Алмақшы, бірақ оның арынына көдекті Теміртау ойыншысы жоқ. Мінекі екі ойыншы кеп қыспақ қалды, соңында да алмай жатыр. Жарайсыңдар дейміз, әзірған берілмейтін ойыншы. Степанов бар бұл жерде. Степанов бас. Ай-яй-яй. Тегіз кетті. Айтлан Тимофей. Тимофей шайбадан айырылды. Қарымда шабуылды Ақтөбе ойыншысы қақпақ қалды еледі. Айналып өте алмады бірақ. Екінші ойын бөлігінің соңғы минуттары. Теміртаулықтар шабуылда.
Оның орта атысынан келеді. Солған аттан асықпай бір айналып өтеуді Симонов. Сперу керек. Дәл солай, бірақ ол әріптесі алға шығып қойған екен, я. Құнан қорған шебіне қайтады осындайда. Оңғаптылға қарай бас, жайып алмасу. Солға қарай. Жаңа мүмкіндіктерді жүрдерге пайдалану керек еді. Қарымта шабуыл. Ақпабаңында келді. Ақтөпе бас беру керек еді. 440 тақты. Шалынды. Және бұл сәтте әрине. Өтеміз. Қос командада нағыз алаш жүргізіп жатқанын. Леонид Панков. Жігіттеріне қазіргі сәтте мән риза. Естірген бойда. Спа ойынды көрсетті бізге. Дәл осылай ойнауы керектігін байқатты. Ақтөбе командасы тағы да Кшайппен жазаланды. Екінші ойын бөлігі кемшілікті аяқтайды. Және үшінші ойын кемшілікті кемшілікті бастайды. Алыстан бағытталған соққа оңға аптал. Жерде Александр Акунский. 2 минутқа жазаланған сандық құрамды бұзған үшін. Және үшін тағы да келген. Бейне қайтылауды қараңыздар. Мынау секундтар қалды. Ойынның екінші бөлігі аяқталуына. Көреміз. Иә, бұл сәтте сол қапталға пас берілген. Қақпашыға тиген екен, иә. Максим Дубовичқа тиіп кейін қайтқан шайба. Құрметті жанкүйер қауым, ойынымыздың екінші бөлігі аяқталды. Ақтөбе командасында есепті теңестірген ойыншы Данил Бакуменко. Назардан алыстамаңыздар. Алдымызда шешуші үшінші кезең. Спорт арнасы қосулы болсын. Представляет теннисный сезон 2023 года. Впервые турниры серии ATP 250 в прямом эфире только на телеканале InSport. Сильнейшие теннисисты мира в течение года будут бороться за престижнейшие титулы на легендарных турнирах ATP. Аделаида и Окленд, Мюнхен и Женева, Майорка и Истборг, Китсбюэль и Астана и многие-многие другие. 37 турниров ATP 250 в прямом эфире. Только на InSport.
құрметті жанкер қауым, ойынымыздың екінші кезеңінің статистикасын назарларыңызға, соққылар 11-3, шайба үшін таластар 13-8, артынша мақта кемшілікте гол соғу 4-0, және тәртіп бұзу 8-6. Екінші ойын кезеңінде Ақтөбе командасының қос ойыншысы қарымта шабуылды сәтті ойнады, оның бірақ шабуылға жылдам келген Данил Тиховский әріптесіне бас беріп, Данил Бакуменко есепті теңестірді. Ақтөбе ойыншылары енді екінші ойынды бөлігін мақсаты енді үшінші кезеңде барынша шайбаға ұстатып болады. Жергілікті жанкүйерлердің қуанышында шек жоқ, қазір қатарлары көбейген деп көріп отырсыздар. Жалпы Ақтөбе қаласында қай спорт түрі болмасын, жанкүйерлердің саны әрқашан көп келеді. Тіпті футбол, хоккей болмасын, әрдайым жанкүйерлікті өткен түрде жеткілікті қолдаушыларды байқаймыз. Иә, қазіргі сәтте екінші ойын бөлігінде Леонид Панков өзінің шәкірттеріне тапсырманы кейіптегі беретін сөзсіз, ал Темір Тауықтар болса Данияр Ахметовтің қорғанысы қым болғанын байқадық, бірақ бізде де бұл жігіттерде қазір енді шешуші кезеңде шабуылға көңіл бөлетін сияқты. Қазір бізбен қатар өткен матчтарда өз мәресіне жетті құрметті жанкүйер қауым. Бүгін қазақстан жастар лигасының алғашқы, яғни кубоктың алғашқы ойындары қазір біздің матчымыздан кейін аяқталады. Ястребы командасы Астанаға 1-3 жол берді. Одан кейінгі ойындар қарайтын болсақ, лагер Арланнан 3-4 жеңіліс тапты. Ал жас Барыс болса Барша Тақтарға 4 жеңілді, Торпедо Кардиксте 2 ұтты, Барыс болса Мұнайшыдан 9-да 1 есеппен басым болып, А тобында 1-ші орынға шыққан. Енді қазіргі Ақтөбе кәсіпменде жанкүйерлерін қуантуға тырысады, өз алаңында өтіп жатыр. Жанкүйерлердің алдында ұяттан қалғысы келмейді. Негізінде екі команда тарихында 19 мәрте кездескен, оның 16 ойында Ақтөбе жеңген екен. Үш ойында басымдық танытқан. Жалпы былтырғы чемпионатта өткен ойында Қыран өз алаңында ол кезде білесіздер, Теміртау командасы Қыран атауымен шыққан деп биылдың маусымынан бастап жаңа атаумен, жаңа әліппен, жаңа деңгейде осы таңдық болуына қатысып жатыр. Демдегей сұлуда сымбатты арулардың сәлем жолдауы және біз айта кететін ақпарат бұл жерде ақтөбелік негізгі құрамда ойнайтын хоккейшілер де қатарда отыр. Мәселен біз айта аламыз, аталған ойыншылар сапында Қазақстан кубогына қатысып келген жалпы Леонид Панковтың ойыншысы Илья Костюков қазір негізгі құраммен жаттығып жүр. Жалпы бүгінгі ойында әрине белгілі, өйткені осы санаулы күндер ғана болды. Қазақстан кубогында, яғни профессионалдық лигасында Қазақстан кубогына қатысып Ақтөбемен жартылай финалға дейін барды, тек Арланға жол беріп жеңіліс тапқан еді. Ендеше құрметті көрермен, үшінші шешуші кезеңіміз бастаймыз. Қазір шайба мен теміртаулықтар қонғатталған жаңа шабуылға шығуға тырысады. Қазір көрейік, ақпамағын қорғауға алғысы келеді. 8-ші нөмірдегі ойыншы Денис Мирошниченко қолға қарай бас. Ақтөбе қорғаушылары өз орындарына келуде. Тәртіппен ойнауға тырысады, өйткені білесіздер, артында қазір Теміртау командасы ойнауда. Ақтөбеліктер екінші ойын кезеңінде кішкене айыппен жазаланған терең салып қояды. Қазір алдыға қарай пас тағы да. Бұл 93-ші нөмірдегі Григорий Степанов бастырылған шайба еді. Жоғары. Құрметті жанкүйер қауым, деген ақпарат жалпы плей-офф ойында, яғни жартылай финалмен дейін осы Ақтөбе қаласында өтеді. Жылғы маусымда білесіздер, Торпедо командасы қазір кубоктың иегері атанды. Биыл кім деген сұраққа жауап табу қиын, өйткені биыл барлық командада өзгерістер орын алып жатыр. Көптеген фаворит саналған командалардың өзі жарыс жолын ерте аяқтауы мүмкін. Барлық қызық алдыда. Сол үшін e-sport телеарнасымен бірге болыңыздар. Аталған топтағы ойындардың барлығын тікелей эфирде назарларыңызға ұсынады. Шайба мен Теміртау алаңның ортасына кіріп келеді. Жылдам Степановқа берілген пас жетпеді. Арымта шабуылға шыға алмай жатыр әлі де болсын. 92-ші нөмірдегі ойыншы Михаил Степанов.
қазір көреміз. Команда жақындауға тырысқан. Ақтөбе. Әлі де болсын елікке. Телмей жатыр. Тамаша, Теміртау шабуылда! Соқа! Ашуға тип кейін қайтты. Я, жігіттер қазір. Бақтылы ойнап жатыр, я. Ақтөбе командасы толық құрамда ойнайды ендігін. Шайба Шымталас. Данияр Ахметов шәкірттері. Жаңа шабуылға шықтылар келген. Ақтөбе қорғаушылары сәтті қорғанып ақ жатыр. Екінші шайбаны қай командадан көреміз. Екі команданың да енді белсенді ойын көрсететіні дәл қазір сәтте белгілі. Ал бұл Никита Селиверстов команданың мықты қақпашысы деп айта аламын мен. Өйткені екінші ойын кезеңінде Ақтөбе бірнеше қауіп соқтырса да Никита барлығын да алып шығуға тырысты. Енді жақсы қақпашы жарты команда деген сөз бар. Қақпашы жақсы болса жақсымен әр ойында сенімді ойнайсың. Қазір төреші шайбаны ойынға қоса да бұзылған жоқ ешқандай да. Ақтөбе сол қапталы атылы. Бұл жерде 33-ші нөмірлі ойыншы Роман Зубарь шайбаны жолдан молға қарай жеткізді. Әтінеге көп тұстан жоққан жоқ. Орталық артылы енді бірегей алыстан соққа! Аша, браво, браво, Никита! Шеберді көрсетті. Ерасыл Шайкен, назарларыңызда. Қазақстан чемпионатында Крохот лигасында да өнер көрсетті. Тәжірибе алмасқан ойыншы. Биыл бұл жігітті біз Евгений Штайгердің құрамына көре алмадық. Керісінше Илья Костюков тағы да басқа ойыншыларды алған, бірақ Ерасылды алмай осы қазақстан жастар кубогына жіберген екен. Ал қазір шайбамен Теміртау солға қарай пас. Қауіп сәт болды жаңағы сәтте. Ақтөбеліктер орындап көрген еді. Теміртау алдыңғы шепке қарай пас. Ақтөбе қорғаушысы 81-ші нөмірде Александр Буранбай қалдырды әріптеске. Шайбаны өте жақсы ұстап жатыр. Кирилл Эрфрут. Кирилл солға қарай. Александр Акунский. Башын абайлау керек қазір. Шайба көп ұстаудың қажеті жоқ. Пасты жылдам-жылдам беру керек ойыншыларға. Жанкүйерлердің қолдауы керемет. Гүбілдеген дауыстары расымен адамды рухтандырады. Қазір енді Марк Балянов шабуылға келді. Марк. Тұрғым осында Крохот лигасында дебют жасаған осы хоккейшілердің бірі осы Маркта бар. Және бұл жерде қақпашы Никита Селиверстов шылдам қолын қоя қалды. Бакуменко бізде бірдеңіз кірген ойыншымыз деп. Қазір енді үшінші шешуші кезеңде жеңіс голын соққысы келеді әрине. Бірақ оған әзірге Теміртау қорғанысы жалпы қақпашысы да оңай қарсыласқан жатқан жоқ. Көрсетіліміздің демеушісі 1xbet букмекерлік кеңсесі екенін айтып қояйық. 1xbet спорттық эмоциялардың демеушісі. Шайбамен қонақтар солға қарай пас. Жаңа шабуылға шығуға тырысады. Қорғаншы шебіне келді қайтып. Ақтөбе солға апталға. Көрейік. Теміртау қорғаныста ұстайды. Жылдам шабуылға шығып көргісіп келген, бірақ оқы болмады. Орталға қылып пас, бірақ жете алмайтыны белгілі. Шайба Шымталас болған еді. Енді қарымта шабуылға Теміртау жігіттер келді. Оңға қарай пас. Дәл осында динамикамен ойнау керек жігіттерге. Шайба Шымталас байды алыстан соққа. Қорғаушыға тиіп кейін қайтты.
Ал Руслан ойынымыздың аяқталына әлі де 15 минут уақыт бар екен. Қай командадан жеңіс гол күтесің жалпы? Басым болатыны белгілі. Ну, хороший вопрос ты мне, конечно, задал. И опять же, да, мы говорим, что очень равную игру показывают обе команды. И какого-то определенного, да, предпочтения я пока что отдать сам не могу. Но хочется, конечно, да, все-таки отметить игру с реверсной Никитой. В течение первого периода я очень много про него говорил и обещал нашим зрителям, что найду про него информацию, и ее не так-то и много. Воспитанник Карагандинской школы хоккея, 2004 года рождения, и выступает меня за молодежку Миртау. Ну и Дубович Максим также, да, отмечался очень классными сэмами, очень надежной игрой сегодня. И шайба в воротах. Пропустил я этот момент. Хотел я рассказать информацию про Дубовича Максима, который также является единственным воспитанником. Но давайте рассматривать этот гол. Показывают нам крупным планом коротких Никиту. Не увидел я момента, прошу прощения. И давайте смотреть. Что дается? Все понятно. Очень хороший пас отдал Рублев Никита. Номер Юрия Шмичения Николаевича, номер Никита Рублев, Оскар Нангин. Ах, тебе команда Шайда Салдован, Кобуш, номер Шмичения Николаевича. Отскочила она на трех коротких. Никита Рублева, номер 68. Шайбу но Рублев также вмешивается. Матча 2-1. 2-1 делает Чок Никита. Давайте смотреть, что предпримет сейчас Актубе. И удаление. Удаление в составе тимиртауской команды. Отправляется на 2 минуты. Алтабек Альха. Да, удар соперника клюшкой. Малым штрафом наказан Альхам Халкабек, номер 33. Дает возможность сопернику разыгрывать лишнего. Но мы сегодня видели, да, каковы активенцы в большинстве. И хороший момент сразу стоило, может быть, бросать и набраться. Да, так набраться. Может быть, стоило просто защитнику и проверить, да, вратаря. Даун, который показывает сегодня физическую игру. Капоцкий на Куштагбаева. Капоцкого. Шайба катит. Куменко. Куштагбаев, Цехоцкий. Все никак не могут довести до броска актюбинцы. Катают шайбу по одному флангу, но, конечно, да, хотелось бы и, наверное, тренерскому штабу какого-то обострения и болельщикам. Счет нужно сравнивать. Тюбинцов здесь хороший сейчас пас надавают на Зиздевских. О, слава просит, не получил. Половину. О, хороший момент и здесь снова Переверстов на высоте. Здорово. Действует голкипер, отбил, да, он немножко перед собой эту шайбу длином и полетело сразу добивание, но опять видно на высоте. Очень положительное впечатление оставляет мне голкипер и одно удовольствие за его игрой. Ну и 30 секунд остается разыграть лишнего кубинцам. Входит в зону, Гурамбаев с шайбой. Диспит партнеров на
Это Тионова. Хороший бросок и попадает. Попадает все-таки Кирилл в игрока команды соперника. И 5 секунд остается для того, чтобы разыграть лишнего. Отбились тимиртаусцы общими усилиями. Команда Тимиртау играет в полном составе. В полном составе теперь объявляет команду Тимиртау. Ну, наверное, и поострее, да, действовать подопечным Панкова. Леонида у ворот соперника, чтобы, как говорится, добиться какого-то успеха. Здесь хорошая возможность убежать в ноль. И такое ощущение, что защитник Артюбея не видел приближающуюся угрозу со стороны Мурталского игрока. И не будет удаления. Дает арбитр сегодняшнего матча играть. А у нас время близится к экватору этого периода. Буквально повис Герасимов Ярослав на своем сопернике. И не дрогнула нога у Тимиртау. Да. Физически подготовленные ребята приехали, можно сказать. И мы видим, да, что Тимиртау держит свой темп. Очень хорошо смотрится команда. И здесь не получается довести до броска так тюбинцев. Кажется, ломается кружка игрока в желтой форме. Хороший силовой прием сейчас был проведен на Ильясе Максате. К сожалению, я не увидел. Это была хорошая возможность атаки. И здесь опасно может быть. И не удается бросить. А что у нас здесь будет? Удаление. Да, будет удаление. Любите хоккей или другие виды спорта? Тогда переходите на сайт главного спонсора трансляции компании 1xbet. Поддерживайте своих фаворитов вместе с нами. Ну и возвращаемся мы к нашему матчу. Актюбинцы проведут сейчас следующие 2 минуты в численном меньшинстве. Насколько я помню, Марк Поленов отправился на 2 минуты за удар соперника клюшкой. По рукам, прошу прощения. Упустили они из виду одного тимиртауца. И вот, в свою очередь, пытался выйти в ноль. Бубича. Да, Марк Валенов. Вставляет свою команду в Ингерон. Такой ситуации нежелательно для и болельщиков удаляться. Здесь попытались отбросить. Тимофей Симонов хорошо, шайба двигается. И хороший момент. Еще добавляют. И что творят сегодня Тимиртау? Просто. Какую скорость и мобильность демонстрирует подопечная Ахметова. На заплетение. Глаз радуется. И подходим мы к экватору этого периода. Как думаешь, как продлится дальнейшая игра? Әрине, міндетті түрде қазіргі сәтте Ақтөбе командасы естепті теңестіретінге ұқсайды. Менің ойымша енді алған 10 минутта біз нағыз драманы көретін ойдамыз. Өйткені Ақтөбе командасы нағыз жігер көрсете алатын команда, күшті, мықты. Ал осы соңғы 10 минутта олар шеберліктерді байқасу керек. Өйткені клубтағы әр ойындағы ұпайлар маңызды. Қазір шайба мен теміртаулықтар. Данияр Ахметов баптайтын команданың біз бұл топқа және оңай қарсыластар келмеген білесіздер. Шайба үшін талас жалғасуда. Сөзім жалғастырайын. Жас Батыр, Маршас, Тимиртау, Ақтөбе командалары осы топта. Жас Батыр командасы қазір 2 ұпай жинап бірінші орынға көтерілді.
Егер жақында өзі етінде болса, бұл не алдайын. Олар екінші орын жақтай, бөлі жақтай болды. Шайба мен қазір Ақтөбеліктер қарымда шабуылда. Жоқ. Ары қарай асырып жіберген екен. Ұрансыздар жігіттер. Және Ақтөбе командасы болып құрамда ойнайды. Қайтадан бері қарай Елена. Үш нөмірдегі ойыншы Андрей Шпак. Шпак бұлдырды маусымда бір сәтті ойнаған ойыншы. Оған хоккейшіні жалпы Ерасыл Шайкенов, Рустам Құрсақбаев деген сынды ойыншыларды әр сәттері Прохор Келегаларды көріп жүрдік. Бұл маусымның қазір жаңа есімі өткен болар деген Шайбаны бағыттай алмады енді. Теміртау шабуылы өшті. Төбе жанын салып қырысып жатыр әрине болсы болу үшін. Біз қонақтардың дәл өсісін тақтап қалса таңғалмаймыз. Өйткені команданың қорғанысы мықты. Шайба шұқталас. Теміртаулықтар өз аймағынан шығарды. Және қарымта шабуылға өшіп келеді. Екі ойыншының арасынан сытылып шығуға тырысқан еді. 22-ші нөмірі Делик. Бірақ мүмкіндік болмады. Бірақ қарымта шабуылда Ақтөбе командасы пайдасына аяқталмады. Иә, көрдіңіздер асығыстықтан да тақпадан жоғары қазір бізде ойынның аяқталуына 7 минут 78 секунд уақыт бар. Қалған уақыт Ақтөбе командасы алдында бағалы. Төреші шайбаны ойынға қоса да қорғанысын шығаруға тырысып жатыр. Ертең Ақтөбе командасы баршасқа қарсы ойынды. Ал Теміртау болса жас батпен өзарам. Ястребы мұнайшы. Лагер Ганьяк. Ойындарды мен көрерміз қалдырмай. Спортфелеріңізден көре аласыздар. Шайба мен Ақтөбе. Қорғанысын сақтайды. Портал арқылы өткізді, тамаша, жылдам шабуылға шығалады 7-ші нөмірде. Дагин Тиховский, іте алмады, бірақ қосат 9-ші нөмірде. Совет Аслан, өз аймағынан алысатып тастады. Және бұл этапта төреші сұрында. Ауында. Төреші шайбаны ойынға қосады. Ерасыл Шайкенов алдыға қарай бас шығарады. Қорғаушылар. Шайба шығарған шалғасуда. Төбе, тамаша. Қақпа маңына қарай бас. Жақсы ұстанады. Қорқы болады. Қақпашы Никита Стенигерстік. Егер теміртаулықта жеңісі жетін болса, онда матчтың қаһарманы сөз жоқ. Никита Телегерстік болатынына кәміл сенімдіміз. Оған менің әріптесім Руслан да келісер. Оның қақпашы 23 нөмірді Максим Дубович. Қараңызшы, осы бір тұста теміртаулықтар келтірген Ақтөбеге. Төреші шайбаны ойынға қоса да. Жолға қарай бас. Шабуылға қазір Кирилл Делик шығуға тырысқан. Орталық арқылы ешқандай тәртіп бұзылған жоқ. Таза алды. Мінекей Ақтөбе ойыншысы Андрей Шпак. Ақпаманында бас және соққы. Бұл жерде ойыншы құлап қалды. Қақпашымен бірге бір
яғни соқтығысты. Бұл кім? Бұл 85-ші нөмірдегі Ильяс Мақсат. Құрметті жанкүйер, қазір дауыстарды естіп отырсыз, көрермендердің, жанкүйерлердің жалпы гол сұрап жатыр. Ал Ақтөбе болса ешқандай гол соға алмауда. Олар үшін өте қиынға соққан матч болуда. Қараңыздар. Иә, 43-ші нөмірдегі Артур Хусайынов қорғаныста кедергі келтірген екен шабуылшыға. Енді қарымта шабуылға Теміртау ойыншылары шығуға тырысқан. Орталық солға қарай пас Марк Балянов және әріптесі Данил Пакуменко алып өтті. Және тамаша мүмкіндік бар. Пакуменконың алысынан қазір алып көрген әріптесім соққысы. Тағы да сәтсіз аяқталды. Соңына дейін ойнау керек. Ақтөбе. Аслан бағыттай. Сәтсіз тағы да. Команда тур ойға алып жатыр. Тамаша мүмкіндік бар. Және! О-хо-хо! Бұл гол айналмады. Әттең-ай. Және бейне қайталау көріну керек мұндай сәттерде. Иә, бейне қайталау. Көрейік қазір. Егер гол болса, Ақтөбе жанкүйерлерінің төбесі көкке жетеді. 45-ші нөмірдегі Данил Пакуменко бақтаған. Және қазір осы бақталды. Және жоқ кірмеген. Ешқандай гол жоқ. Бір қарағанда алыстан тапа бағанасына өтпеген сияқты көрінген. Және бейне қайталау қажет жоқ екен. Күресі және маңнан ойынға болса, енді қалған 15 минут уақыт. Құрметті жанкүйер, есеп 1-2 Теміртау жеңіс алуға жақын. Теміртау командасы за умышленный выброс шайбы за пределы ледовой площадки малым штрафом наказан Аслан Совет, номер 99, команда Теміртау. Получает перед ним возможность Акюбинца реализовать большинство. Хороший момент, Пакуменко Данил показывал хороший момент здесь и выходит в клубы, и здесь еще добавляют. Теміртау, что они творят сегодня просто на площадке. Да. Вот. Близок. Но плюс сегодня, в общем, матчи и... Ловить оказался сильнее в расстоянии. Давайте посмотрим. Вау. Шикарную встречу сегодня проводят команды. Интересно. Матчи. Здесь. Попадает в сбор ворот. Я разлетел такого делика в Кирилл. Но опасно. Но нужно, конечно, повнимательнее действовать Акюбинцам в большинстве, не забывая про оборону. Половину времени они уже сыграли в большинстве. Все еще шайба находится в зоне у Теміртау. Прис небольшим есть у Ақтөбе для спасения ситуации. И не удалось Полянову Марку принять передачу. Проходит она у него под клюшкой. Но напряжение, конечно, витает в воздухе. Я представляю, какая атмосфера творится сейчас. И что просто творит Телеверстов? У меня даже слов не хватает. Дух аж захватывает. И здесь перехлестывают эмоции игроков. Телеверстов. Герой сегодняшней встречи. Однозначно. Никита сегодня проводит великолепнейший матч в своем исполнении. Повторюсь. Не успеваю подобрать даже слов. Затаив дыхание, наблюдаю за игрой этого голкипера. Выходит шайба из зоны Теміртау. Есть возможность сейчас, наверное, да, передохнуть немножечко подопечным Ахметова. А тем временем 10 секунд остается в большинстве у Ақтөбе. На грани офсайда здесь играли, но
линейно все видит. Нет, не получается реализовать очередное большинство. Здесь потеря, хороший момент для Актубе, хороший бросок, не попадает. Вот команда Актубе, не разглядел я его номер на спине. И начинает свой отчет, да, последние 2 минуты периода. Скоро диктор нам объявит. Актюбинцы, прекраснейшие возможности есть счет сравнивать, счет так, увеличивать. Он себе берет, что нет. Сухоцкий попытался обыграть еще звено, у него этого не получилось. Здорово здесь на отборе действует Бакуменко и выбрасывает шайбу в зону. Пошел сам активно, играет в тело, да, ребята. Без прокатов, что называется, действует одна из основных установок на матч. Ну и последние 2 минуты третьего периода ожидают нас. Здесь хорошо получается закрыть зону у Актубе. Хороший бросок и не попадает. Спор. Откровенно сегодня нам просто не идет. Ворота Селигорского и там сам Никита. Действует сегодня просто прекрасно в своих владениях. 1,5 минуты остается до конца третьего периода. И наверняка, да, сейчас мы увидим пустые ворота Актубе. Шестером действуют подопечные Банкова Леонида для того, чтобы спасти сегодняшнюю ситуацию. Ну и Тимиртаун такой, да, первый экзамен на этом кубке. Близится. Выстоять до последнего. Минута. Минута на спасение. В Актубе есть. Борьба за воротами. Не удается зацепиться за зону, закрепиться в ней. Все еще мы видим, что Дубович находится в своих владениях. Симонов с шайбой. Очень грамотно действует Тимофей. Без лишних движений. Решил потянуть время. Попросту не расставаясь с шайбой. 30 секунд. Получается войти в зону. Вот, Актубе. И перейти к завершению с 20 минут. Сухоцкий проигрывает в борьбе. Башко. И последние 10 секунд. Начинаем свой отсчет. Что предпримут подопечные Панкова? Хорошо, вошли в зону. Передача на Сухоцкого не доходит до адресата, и все. Звучит финальная сирена, обозначающая о конце сегодняшней встречи. Прекраснейший матч мы сегодня с вами посмотрели, дорогие друзья. Что называется, на загляденье сыграли две команды. Ну и поздравляем болельщиков Тимиртау с прекраснейшей победой. Селиверстов. Ну, а для вас эту встречу комментировали Руслан Сайхан. Увидимся на хоккее.
армстар кумбатты достар, назарларыңызда Ақтөбе Теміртау ойынның үздік сәттері. Алғашқы минуттан бастап теміртаулықтар өте керемет ойнады. Және ойынның 16-шы минутында Никита Лигай есеп ашты. Батыстық команда өз жанкүйерлердің алдында ұятқа қалғысы келмеді. Есепті теңестіру басты мақсаты болып шабуылдарға жылдам шықты. Көптеген соққылар бақыттады, десе де Никита Селиверсов өз қақпасын аман сақтаудан бір тынбады. Ойынның кезекті бөліктерінде ақтөбеліктер басымдылықты алуға тырысты, тіпті артықшылықта ойнап қақпа кілтін таба алмады. Тағы да Никита Селиверсов керемет ойнаған еді. Теміртау қорғанысы да оңайлықпен жол бермеді, десе де жігіттер ара тұра қателіктерге бой алдырып жатты. Ақтөбе қақпасын бірнеше мәрте Теміртау командасы сынап көрді. Бірақ талаң елері алыстан соққы бағыттап, қақпа кілтін табуға тырысты. Ойынның бірінші бөлігінде біз екінші шайбаны көре алмадық. Екінші ойын бөлігі бастала салысымен жігіттер өз дегендеріне жетті. Алғашқы болып шайбаны қақпаға енгізген Никита Лигай еді. Ойынның 16-шы минутында Никита Рублевтің пасынан кейін сәтті өнер көрсетіп жігіттер алдыға шықты. Екінші ойын бөлігінде Ақтөбе есепті теңестіруге барын салды. Алыстан жиі соққы бағыттап, қақпашыны қапа қалдыруға тырысты. Ойынның кезекті бөліктерінде қауіп сәттер жиі орын алды. 31-ші минутында Ақтөбе командасы есепті теңестірді. Голдық пас шығарған Данил Цихоцкий, гол соққан Данил Бакуменко. Ойын ары қарай жандана түсті. Ақтөбе жеңісті алу үшін барын салды. Десе де Теміртау қақпашысы оларға қарсылық танытты. Данияр Ермековтің шәкірттері бірнеше шабуылдарға шықты. Тіпті есепте алдыға шығатын мүмкіндіктерді пайдалануға тырысты. Соққыларды бағыттады. Максим Дубович кейбір соққыларда жауап беріп отырды. Қарымта шабуылдарда Теміртау керемет мүмкіндікке ие болды. Және де үшінші шайбаны Никита Коротких соқты. Есеп 1-2. Жанкүйерлер Ақтөбеден гол күтті. Ойынның соңына дейін 15 минут уақыт бар еді. Десе де жігіттер қанша шабуыл жасаса да, ешқандай нәтиже көрсете алмады. Қақпашы Никита Селиверсов бүгінгі матчтың қаһарманы атанды. Теміртаулықтарда үшінші шайбаны соғатын керемет мүмкіндік болды. Бірақ қақпашы Максим Дубович сәтті ойнап, бұл голдан аман алып қалды. Шайбаға талас кезінде жиі тәртіп бұзылулар болды. Ойынның соңғы уақытында да 19-шы нөмірлі Никита Короткихтың дубль жасайтын мүмкіндігі болды, бірақ қақпашы айласын асырғызбады. Матч есебі 1-2. Теміртау жігіттері сенімді жеңіске жете білді. Статистика. Соққылар 34-21, шайба қосу 27-29, артықшылықтан мен кемшіліктегі гол соғу 0-0, және тәртіп бұзу 20-14. Матчтың қорытынды есебі 1-2. Теміртау командасы пайдасына.